Қазақстан Республикасының президенттігіне ауыл партиясының атынан кандидат ретінде Дайрабаев Жигули Молдахалығының ұсынылсын деген делегаттар дауыс берулеріңізді сұраймын. 20 қарашада өтетін кезектен тыс президент сайлауына ауыл партиясы Жигули Мырзаға үміт артып отыр. Оның саяси бәсекеге түсуін партияластарының басым бөлігі қолдады. Совхоз директоры ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Қазақстан фермерлер ассоциациясының басқарма төрағасы қызметіне дейін атқарып келе жатыр. Ұлттық құрылтайдың мүшесі 12-ші шақырылымдағы 1990-94 жылдары Қазақстан жоғары кеңесінің ең жас депутаты болған. Жигули Дайрабаев 67 жаста, президент Тоқаевтан бір жас кіші. Ол қазір аманат боп өзгерген Нұр Отан партиясының мүшесі болатын. 2021 жылы Адал партиясының атынан парламентке өтпекке әрекеттенді, бірақ депутаттыққа жете алмады. Алайда биыл Адал партиясы аманатқа қосылғанда Дайрабаев ауылдықтардың қатарынан табылған. Я многие, конечно, не буду обещать. Вот. Время покажет. Вы мне дайте время. Я вот только, если честно сказать, я не ожидал, что они мне партии все будут выдвигать. Вот. Поэтому мы тоже сосредоточимся, обмозгуем, будем планировать, как вести предвыборную агитацию. Естеріңізге саламыз, ауыл партиясы 2019 жылғы президент сайлауына да қатысқан. Үміткерлері Төлеутай Рахымбеков 3,4 дауыс алып жеңіліп қалған. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев осы айдың басындағы жолдауында кезектен тыс сайлау өткізу туралы ұсыныс жасап, оған өзінің қатысатынын мәлімдеген. Әзірше оның қай партия не ұйым атынан бәсекеге түсетіні белгісіз. Аманат, Ақжол және Қазақстан халық партиясы съездерін қазанның 6-сында өткізеді. ЖСДП жиыны ертең қазанның 1-іне жоспарланған. Әсемгүл Мұхитқызы, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.